Хабар соңында тағы бір ақпарат. Төрегелді Шарманов есімі әлем жұртшылығына кеңінен танымал. Ол Қазақстанның ғана емес, дүниежүзі медицинасының жаңа белеске көтерілуіне атсалысқан жан. Әріптесім Қуан Нұрақын әйгілі академикпен тілдесіп қайтты. Қазақ ССР денсаулық сақтау министрі Шарманов жолдас баяндама жасады. Төрегелді Шарманов есімі әлем мойындаған Алматы декларациясымен қатар аталады. 1978 жылы Алматы қаласында жүздеген елдің медицина саласының мамандары мен дәрігерлер қатысқан халықаралық конференция өтті. Осы жиында ол баяндама жасап, дәрігерлік көмек жүйесін жетілдіру, дамыту сынды өзекті мәселелерді көтерді. Лучше Алматы нет места для проведения конференции. Деп Женевада солай қабылдап, мен қуанып бәрбіз. Сөйтіп Алматыда конференция тұрған дүниесіне әйгілі историческая алматинская декларация қабылданды. Сондай қиындықпен, сондай қызық жағдайда қабылданды. Сол кезде қазақ ғалымының ұсыныстарын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жоғары бағалайды. Осылайша отандық медицина жаңа белеске шықты дейді академиктің шәкірттері. Алматының атынан мұқым Қазақстанды, қазақ елін дүниежүзіне паш еткен, бірінші рет паш еткен Төрегелді Шарманов. Йода дефицит деген бар ғой. Соған қосқан үлесі. Мысалы, ол йода дефициттен, мысалы, мына миы жетіспейтін балалар туады. Сол Қазақстанда соны енгіздірді. Төрегелді Шарманов жеке басының ғана емес, ұлт денсаулығы үшін аянбай еңбек етіп келеді. Талайтын жобаны қолға алып, нәтижелі іске асырды. Мәселен, бие сүтінен түрлі өнімдер шығарып, жұртшылыққа ұсынды. Жылқы еті мен бие сүтін дәріптеп жүрген академик әлемде теңдесі жоқ шоколад дайындап шығарды. Арманым қазағымның дәуірі, дүниетанымы ешкімнен кем емес, алдын қатарда тұру керек. Ешбір мемлекеттен біз кем емеспіз деген. Қазақ екенімен мақтаныш етемін. Қазағымның өркениетінің жоғары болуына байланысты. Соған жасап жатқан өзімше үлесім. 90-нан асқан ақсақал нағыз сегіз қырлы бір сырлы азамат. Бос уақытында жұртқа пайда істер, жұмыспен айналысқанын ұнатады. Сонымен қатар белгілі тұлғалармен тұрақты сұхбатта жүргізіп жүр. Мұның барлығы ғалымның өзі айтқандай ел дамуына қосқан сүбелі үлесі. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.